Қасым Жомарт Тоқаев сауда және интеграция министрі Бақыт Сұлтановты қабылдады. Жаңадан құрылған министрліктің жүргізіп жатқан жұмысы, штат құрамының жасақталуы және тиісті нормативтік құқықтық база дайындау жайы талқыланды. Президент министрге бірқатар міндет жүктеді. Ұлттық мүдделерді қорғау үшін орталық және жергілікті атқарушы органдарды үйлестіруге және Еуразиялық экономикалық одақ, Қытай Халық Республикасы және Орталық Азия нарықтарындағы отандық тауарларды ілгерілетуге күш салу қажет деді. Мемлекет басшысы.